Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sümme amme ba'd. Esselamu aleyküm. Kürmiyette kadirle bağırlarım. Mine bugün Muharram ayının 1400 neşinci yılı oldu? 40 yılı oldu. Bunu soğan biz toxtalıp ötsek. Bilesizler, bizden yıl esemimiz жерді не қылады? Ай айналады. Жер күнді айналса, жерді не қылады? Ай айналады. Аллаху субхану ва тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ош-шамсу таджри лимустақарри лаха залика тақдирул азизил алим». Сондай-ақ күн белгілі көлемінде жүреді. Міне осы аса үстем әрі әр нәрсені білуші Аллах тағаланың өлшеуі. وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. Тағы айдың орындарын өлшеп қойдық. Ескі құрманы құраған бұтағындай болғанға дейін. Күнді жер айналса, жерді ай айналады. Күн жерді айналғанда 365-66 күн болса, құрметті бауырларым, ал ай жерді айналғанда 28 орны бар, бұл не болады? 354 болады. Әр жылы сондықтан бұл жылжып тұрады жаңағы, айдың несі, жылжып тұрады. 10 күн не тұрады, жылжып тұрады. Білесіздер, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның кезінде бұл хиджри жылы деп есептелмеді. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам бұл дүниеден өткеннен кейін кім халифа болды? Абу Бакр Сыддық халифа болды. Абу Бакр Сыддықтың кезінде білесіздер, өте үлкен қиын жағдайлар болды, мұртаттар болды, жалған пайғамбарлар болды, Рум менен күрес болды. Абу Бакр Сыддық 2 жыл 3 ай 2 жарым жылдай не болды? Халифа болды. Абу Бакр Сыддық бұл дүниеден Аллаһу субхану ва тааланың рахматына кеткеннен кейін халифалыққа кім келді? Омар ибн Хаттаб. Омар ибн Хаттаб қанша жыл халифа болды? 10 жыл халифа болды. Халифалардың ішіндегі ең ұзақ халифа болған Усман радиаллаһу анху. Абу Бакр, Омар, Усман, кейін Али радиаллаһу анху. Абу Бакр, Омардың кезінде білесіздер, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи вассалам исламды Омар менен не қыл деді? Күшейт деді, нығайт деді. Омар ибн Хаттаб ол кезде мемлекет құрылды. Байтыл мал бар. Омар ибн Хаттаб әрбір нелерге, өлкелерге әкімдерді сайлады. Ирактың әкімі, Шамның әкімі, сол сияқты Йеменнің әкімі сияқты. Омар ибн Хаттаб хат жазған кезде, Шабан айы, Рамазан айы деп жазған кезде, ол кешігіп барады. Кейін ол хат қашанғы Рамазан? Өткен жылдың Рамазаны ма, осы жылдың Рамазаны ма, осындай не болды? Түсінбеушілік болды. Сөйтіп бүкіл әкімдер, сахабалар жиналып, ижма, олар енді жиналып келісейік деді. Жылдың басын қоюды. Жылды мұсылман күнтізбесі бойынша қай неден бастаймыз? Қай мезгілден бастаймыз? Ол кезде арабтарда сондай жағдай болатын, үлкен бір жағдай болса, содан айтатын. Одан бір жыл алдын, бір жыл кейін, сол жылы пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи вассалам қай жылы туылған еді? Фил жылы туылған. Абрах келіп Макканы, Кабаны бұзбақшы болды. Аллаху субхану ва тағала өзінің рахматымен, қамқорлығымен оған Абабил құстарды жіберіп не қылды? Абрахтың тасталқанын шығарды. Сол жылы пайғамбар алейхиссалам туылғандықтан фил жылы дейтін. Фил жылдан алдын, фил жылдан кейін деп есептелетін. Және де одан үлкен бір оқиға болса, жер қимылдаса, бір жағдай болса, ол оқиғаны ұмытып айтатын, мысалы, жер қимылдаған деген жылы, жаңбыр қатты жауған жылы деп олар нені есептейтін. Енді сахабалар жиналып, қай жылдан бастаймыз? Ал енді құрметті жамағат, жыл менен ай ол есептелінген нәрсе, бірақ осының бастауы. Аллаһу субхану ва тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Аллах тағаланың алдында аспан мен жерді жаратқанда ол не 12 ай қып жаратты. Оның төртеуі не? Құрметті айлар.
Бұл тура дін. Бұл тура дін. Аллаху субхану ва тағала аспан мен жерді жаратқанда не қылған? 12 ай қып жаратқан. Бұл белгілі еді. Тек қана мушриктерде бұндай жағдай бар еді. Бұл 4 ай оларға Ибрахим мен Исмаил алейхиссаламның кезінен келатқан бұл құрметті айлар, бұл жаңағы Зулқада, Зулхиджа, Мухаррам айы және де Раджаб айы еді. Осы айларда бір-біріменен соғысу оларда харам еді. Осыны олар ұстап не қылатын, Аллаға бір құлшылық жақындау үшін осы нәрселер оларда әдет қалған еді. Бірақ оларда бір жаман нәрсе жаңағы осы айларды 12 айдың ішінде қалаған айымызды біз құрметті ай қыламыз деп жаңағы Мухаррам айларды Сафар айына, Шабан айына жылжытып тұратын. Бұл өте үлкен не болады? Үлкен өте не күнә еді. Енді Абу Бакр Сыддық, Омар Фарух сахабаларды жинап, қай күннен бастаймыз деді жыл есебін. Сонда кейбір сахабалар айтты, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям дүниеге келуінен бастайық деді. Пайғамбар алейхиссаламның дүниеге келуі. Білесіздер, маулид дейміз, өте үлкен жағдай, қуаныш әлемге. Кейбіреулер айтты, жоқ деді. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламға Аллаху субхану ва тааланың уахи келген. Бияса, пайғамбар болғандықтан 40 жылдан кейін келді, содан бастайық деді. Пайғамбар алейхиссалам дүниеге келді, уахи келді, бұның бәрі үлкен жағдай әлемде. Сонда сахабалар айтты, кейбіреуі, жоқ, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саласаламның Маккадан Мадинаға көшкен күннен бастайық. Өйткені пайғамбар алейхиссалам Маккадан Мадинаға көшкеннен бастап, исламда не болды, жағдай жақсарды жаңа. Пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам Маккада жүрген кезде бұл намаз оқу, ораза тұту, зекет беру, қажылық қылу былай тұрсын, ля илаха илалла Мұхаммад расулуллах кәлимасын айту еді, қиын еді. Пайғамбар алейхиссалам сахабалар олардың бұттарына, басқаларына тиіспеді, ля илаха илалла деп айтқан үшін олар не алатын? Жазалайтын. Міне осы күнде не қылайық деді, бастайық деді. Жыл есебін. Пайғамбар алейхиссалам Маккадан Мадинаға. Енді жылды енді белгіледік деді енді. Ал енді қайсы айды бірінші қып қояйық деді. Пайғамбар алейхиссалам Рабиул Ауалда ол неғылған хижрат қылған. Олар және де ойлады, жыл есебін енді білдік. Пайғамбар алейхиссалам Маккадан Мадинаға көшкен жыл ол бірінші жыл болады деді. Енді айды жаңағы. Мынау январдан бастаған сияқты қайсы айдан бастайық деді. Сонда олардың бәрі жиналып, арабтарда белгілі Зулхиджа, қажылық айы, білесіздер, пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саламға пайғамбарлық келмей жатып та, оның Макка халқы арабтар не қылатын, Кабаны не қылатын, қажылық амалын істейтін. Бірақ Аллаға олар ортақ қосатын, ол жерде бұт болатын. Ләббайк Аллахумма ләббайк, ләббайк ла шарика лака ләббайк деп айналатмасақ, олар ләббайк Аллахумма ләббайк, ләббайк ла шарика лак илля деп, не тек қана деп бір бұттардың атын айтатын. Бұл арабтарға, мұсылмандарға да, мұсылман еместерге да Зулхиджа айы белгіледі. Осы хажлық айы біткеннен кейін келе тұрған айы Мухаррам айынан бастап, бірінші не деді? Бірінші айды бастайық деді. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам Маккадан Мадинаға көшкен жылыдан басталды. Ол Рабиул Ауал болса, енді Мухаррам айы бүгін міне 1440 жыл. Енді құрметті жамаат, пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның бұл Маккадан Мадинаға көшуі бұл оңай болған жоқ. Білесіздер, сахабаларға өте қиын болды. Айтты жаңағы, кәлима айтудың өзі қиын болды. Сонда оларды мына Ефиопияға, Хабаштанға бір жіберді 10 сахабаны. Олар есітті, мұсылман болып қалды, Макка халқы деген екен қайтып келген кезде, қайтадан олардан зиян көрді, олар қайтадан не қылды? Ефиопияға кетті. Енді пайғамбары Мұхаммад алейхиссалам Тойфқа барды, басқаға көбіне жерлерге барды, бірақ мұсылмандардың жинала тұрған бір орталығы несі болмады. Хажылық мерзімінде пайғамбар алейхиссалам көп қауымға Алланың бірлігіне шақыратын. Сонда Абу Джахл менен Абу Лахаб артынан жүріп, бұл пайғамбар алейхиссаламға жаман сөздерді айтатын. Бұл оңбаған адам, ішімізден шыққан сиқыршы, бұған ермеңдер деп.
Енді Ясриптен келген қажылар, ол Мадина ол кезде не айтылатын? Ясрип деп айтылатын. Бірінші 13 адам, кейін 70-80 адам Аус Хазраждан не болды? Олар мұсылман болды. Мұсылман болып ояққа кеткеннен кейін Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам сахабаларға ұрсат берді. Неден? Маккадан неге көшуді? Ясрипке көшуді. Міне көп олардан мұсылмандар жерді. Мусаб бин Умайр деген не болған? Сахаби болған. Алғашқы Пайғамбар алейхиссаламның елшісі Маккадан неге жіберген? Мадинаға жіберген. Мусаб бин Умайр деген бұл өте үлкен сахаби болған жаңағы. Өте бай болған, жаңағы жомарт болған, әрдайым өзіне жақсы жұпар істерді сеуіп жүретін болған. Мұсылман болғандықтан оның ата-анасы, ағайыны оны қуып жүрген болады. Сол кісі барып, бірінші барып, Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам оны жібереді, Мусаб бин Умайрды сол Аус пен Хазраджға дінді үйретуге. Оның мінезі өте көркем болған, білесіздер, сахабалардың. Сөйтіп ол Құранды дінді үйрете бастайды. Сонда Саад бин Муаз, білесіздер, Саад бин Муаз бұл ансарлардың Абу Бакры дейді. Абу Бакр Сыддық қандай мықты болса, ол Саад бин Муаз ол ансарлардың ішінде сондай мықты болған. Саад бин Муаз қайтыс болғанда арсы титіреді деген сөз бар жаңағы. Ол кезде ол мұсылман болмайды. Бірақ ол Мадинаның несі, ол кезде Ясриптің әкімі, басшысы, беделді адамы. Оған адамдар сөз жеткізеді, бір адам келіп, сенің ата-бабаңның дінін басқаны сөгіп атыр, жаңа дінге шақырып жатыр дейді. Ол кісі келеді жаңағы Мусаб бин Умайрге. Мусаб бин Умайрге келген кезде оның ішінде жаңағы Саад бин Муаздың ағайыны отырады. Кеп, Саат айтады, сен кімсің? Сен бұл айтқаныңды тоқтат, бұл болмаса бұл жерден қаладан шығып кет дейді. Сонда Мусаб ашуланбастан айтады, мен үшіншіне өтінішті қояйын дейді. Сен менімен бірге отыр дейді, мен айтқанымды тыңда дейді, жақса мен қаламын, жақпаса мен бұл қаладан шығып кетемін дейді. Сөйтіп Мусаб бин Умайр, білесіздер, уағыз айтады, Құран оқиды. Ахирет, ахида бәрін айтқан кезде, сол жерде Саад мен Муаз не болады? Мұсылман болады. Оның мұсылман болуы, бұл Мадинаның не болуы? Енді фатих болуы. Көп деген енді адамдар не болады? Ол жерде не? Мұсылман болады. Мусаб бин Умайрды білесіздер, ол жаңағы Абдурахман ибн Ауф мен бірге мұсылман болған. Ол кісі Ухуд соғысында не болады? Шахид болады. Бір күні Абдурахман ибн Ауф жаңағы Абдурахман ибн Ауфты білесіздер, өте бай сахаба болған жаңағы. Пайғамбар алейхиссалам оған дұға қылған, не істесе де бай болып кете берген жаңағы. Бір тасты қимылдатсам, соның астынан алтын шығып қала ма деп ойлайтын деген де жаңағы. Осымен кедейліктің дәмін татайын деп, Абдурахман ибн Ауф жаңағы бүкіл малын екі мәрте садақа қылған да бәрін. Бірақ Аллаһу субханаһу ва тағала оны байыта берген жаңағы. Бір жаңағы ораза тұтқан кезде бір нәпіл бір қызметшісі тамақтап келеді. Тамақта келген кезде ол жылайды. Неге жылайсыз дегенде, менімен бірге Мусаб бин Умайр мұсылман болған еді. Мен осындай нелерді көріп атырмын. Абдурахман ибн Ауфты білесіздер, ол жәннатпен сүйіншілеген сахабаның бірі. Ол кісі жылайды. Мусаб бин Умайр менімен бірге мұсылман болды. Ол мұсылман болардан алдын оның жағдайы өте жақсы еді. Ең әдемі киім соның үстінде еді. Өзінің дүниесін достарына, басқасына жомарттықпенен садақа қылып, жәрдем беріп, хадия қып жүретін еді. Ал мұсылман болғаннан кейін бұл дүниеден ешқандай жақсылықты көрген жоқ. Ол Ухуд соғысында не болды дейді? Шахид болды. Сол кезде оның киімін кепін қылған кезде басын ораса аяғына жетпейді дейді, аяғын ораса басына жетпейді. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам оның басына кепін орап, аяғына жұмсақ шөпті орап, жерлеуге не алды. Осы Мусаб бин Умайр мұсылман болғаннан кейін Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи вассаламды не қылды? Маккадан Мадинаға хижрат қылуды не қылды? Ойлады. Бірақ Аллаһу субхана ва тағаланың оған не болмады? Бір денеге оған рұқсат болмады. Абу Бакр мен хижрат қыламын дегенде сабыр қыл деді Абу Бакр. Мүмкін бірге хижрат қыламыз деп. Омар ибн Хаттабтың білесіздер хижрат қылуын. Ол кісі келіп, мен Маккадан Мадинаға кетіп бара жатырмын. Ол Кабаның алдына келіп, кім әйелін жесір, баласын жетім қалдырғысы келсе пәленше жерге келсін деді.
Мен ешкім ардымды тоса алмайды деді. Омар бұны Хаттабпанда бір несе не қылды, әл сахабалар не қылды, хижрат болып кетті. Сухайл Руми деген сахаба болған. Сухайл Руми өзі румдық. Ол кісі кеп хижрат қылам деп шыққан кезде ортынан Маққан мүшіріктер қуалайды оны. Сөйтіп таудың басына шығады, 30-дай адам қуалаған кезде, не істейсің, сен келдің бізге, жалаң аяқ, жалаң бас, кедей боп келдің, енді байыдың, сен бізді тастап кетпейсің дейді. Сонда Сухайл айтады, қолында садағы бар, оқтары бар, айтады, білесіңдер дейді, менің садақты қандай жақсы айтатынымды дейді. Менің бірде бір оғым зая кетпейді, өш жерде 20 болса 20-ын өлтіреді. Содан кейін білесіңдер, мені бір кісідей қылышпан да жақсы ұрсатынымды дейді. Сонда олар айтады, сен кедей боп келдің, дүниеңнің бәрін қалдырасың, сол кезде ғана кетесің дейді. Ол кісі айтады, пәленше түйем не жерде, пәленше қойым ана кісіде, сонда менің дүниемді алыңдар, мені бос қойыңдар дейді. Сөйтіп дүниесін тастап, ол Сухайл не қылады, хижрат қылады. Құран кәрімінің аят түседі жаңағы. Бұл өте үлкен сауда болғанына, Аллаху субхану ва тағаланың жәннатын сатып алғанына. Енді пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға Құран-ы Кәрімде көптеген аят бар, сен балық егесі сияқты болған деп. Балық егесі кім бұл? Юнус алейхиссалам. Юнус білесіздер, қауымын уағыздады, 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 дінге кірмеді, Аллах тағаланың рұқсатысыз не қылды? Тастап кетті жаңағы. Оны балық жұтып қойған білесіздер. Ол теңіз қараңғылық, түн қараңғылығы, теңіздің астында балықтың ішінде «Ла иляха илля анта субханака инни кунту миназ залимин» деп дұға қылған екен, Аллаху субхана ва тағаланың бұйрығымен оны жаңа балық кит оны шығарып тастайды. Оның 100 мыңдай адамы сол кезде үмметі қойларын қозыдан бөліп, бұта түйелерін ботадан бөліп, жалындап, жарып алынып мұсылман болады. Сөйтіп ол не қылады? Ол қауым Аллах тағаланың рахматына кенеледі. Сол пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға балық егесі сияқты боп қалма дегендіктен ол пайғамбар алейхиссалам Аллах тағаланың рұқсатысыз Мақканы ешқашан не тастамайды. Айша анамыз айтады, өте қатты бір ыстық күн жаңағы. Білесіздер жаңағы араб өлкелерінде жазда тіпті ыстық болады. Олар жаңағы қайлула дейді, түстен кейін пешіннен кейін ұйықтайды. Осындай кезде пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям үйге келді дейді Айша анамыз. Есікті қақты. Сөйтіп кіріп Абу Бакр Сыдық айтты, бізді жеке қалайық деді. Мыналарды балдар шығар дегенде Абу Бакр Сыдық айтты, бұл балдар сіздің балдарыңыз деді. Бұл жерде Асма бинті Абу Бакр пайғамбар алейхиссаламның Абу Бакрдың қызы Асма, Айша қызы болды, Абдулла болды. Бұлардан жасыратын нәрсем жоқ деді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Аллаху субхану ва тағала маған не деді? Рұқсат берді деді. Неге? Маккада неге? Ясрибке көшуге. Сонда Абу Бакр қатты қуанып жылады. Айша анамыз айтады, қуаныштан жылаған адамды Абу Бакр сондай адамды не бірінші көрмейді. Қуаныштан не қылды? Жылады. Абу Бакр Сыддық екі не қылған еді? Екі түйені дайындап қойған еді. Ей Расулла, мен екі түйені жақсылап дайындап қойдым, сапарға жарай тұрған деді. Пайғамбар ислам айтты, жоқ деді, мен оны ақшасын беремін саған деді. Оны ақшасын берді. Өйткені хижрат халис Алла үшін болу үшін жаңа ақшасын беріп не қылды? Бұл қалай көше тұрған нені келісті. Осы кезде білесіздер, Макка мүшриктері білді Мадинада, Ясрибте нелер жиналып жатқанын, сахабалар, ояқтың халқының бәрі мұсылман болып, көп халқы, ол жерге нелер жиналып жатқанын білді, сахын көшіп жатқанын мұсылман сахабалар. Енді не істейміз деді, бұны қалай тоқтатамыз деді. Сөйтіп олардың Назва дейтін жиналып тұрған орындары болады, сол жерге олардың бәрі жиналады. Сол кезде шайтанның өзі Иблис, ләғнатулла, бір үлкен ақсақал несінде келеді, кейпінде келеді. Сен қаяқтың ақсақал десе, мен Нәжд дейді, Нәжд деген. Оны білесіздер, сол жерден келеді. Сөйтіп ол Назваға кіреді. Кіргеннен кейін барып, не істейміз? Сонда біреу айтады, пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламды, пайғамбарды қамап қояйық дейді. Қамап қойсаң дейді, кезінде ақиқатты айтқан ақындарды олар қамап қояды екен де жаңағы. Зухайр деген, Набаға деген ақындары бар екен, ол қамап қояды екен.
Ана Иблис айтады, оны қамақ қойсаң дейді, бұл тура ой емес дейді. Оны жәрдемшілер келеді, оны шығарып алады дейді. Біреу айтады, оны дейді, қаладан шығарып жүрек дейді. Бұл да тура ой емес. Ол қаладан шығарса Мәдинаға барады. Оның айтып атқан сөзі өте дәмді, тәтті. Оның несінде көп адамдар не алады дейді, жиналады дейді. Сонда Абу Жахл ләғнатуллах айтады, менде бір ой бар дейді жаңағы. Әрбір қабиладан бір-бір мықты жігітті аламыз дейді жаңағы. Сөйтіп пайғамбар алейхиссалам шыққан кезде не деді? Бір денеге ол не қылады деді, ұрады деді. Сонда пайғамбар алейхиссаламның қабиласы, руы жаңағы Бани Хашим. Абу Жахл да бәл Құрайштан, бірақ басқа қабиладан. Ол Бани Хашимнің деді, бүкіл қабилаларменен соғысуға шамасы келмейді, сондықтан олар не қылады деді? Әрбірі жаңағы құнын сұрайды, 100 түйені жинаймыз да береміз деді. Сонда Иблис қуанып кетеді, бұл қандай жақсы ой дейді. Аллаһу субхану ва тааля олардың шешімін Жабраил алейхиссалам арқылы жібереді. Құран-ы Кәрімде де Аллаһу субхану ва тааля айтады: "Оз ямкуру бикаллазина кафару лиусбитука ау яқтурука ау юхрижука ва ямкуруна ва ямкуруллаху валлаху хайрул макирин". Пайғамбарды сонда кәпірлер, кәпір болғандар пайғамбарды сені қамап қоюға, сені өлтіруге, қуып шығаруға олар айла қылды. Аллаһу субхану ва тааля айла қылды. Алланың айласы олардың айласынан неге де асып түсіп кетті. Жабраил келіп пайғамбар алейхиссаламға айтады, осы түні өзіңнің орныңда не дейді, жатпа дейді жаңағы. Орнына кімді жатқызады? Али разияллаху жатқызады жаңағы. Өзін шекпен пайғамбар алейхиссаламның қолында көптеген аманат болған Мұхаммад Амин. Абу Лахабтың да, Абу Жәһілдің да, басқаның да олар өздерінің дүниесін біреуінің үйіне қоюға, өзінің үйіне қоюға қорққан дүниесін пайғамбар алейхиссаламға апарып беретін. Пайғамбар алейхиссалам олардың несін сақтайтын. Али разияллаһуға айтты, мына дүние пәленшіге екен, мынау дүние соныңке, соның бәрін беріп, кейін сен менің артымнан не қыласың деді, барасың деді. Білесіздер, Мәдина не жақта? Шам. Шам жа. Мәдина Шам, ол Мақканың оңтүстігі, солтүстігінде. Пайғамбар алейхиссалам Абу Бакр Сыддықпен келісті, неге баруды? Мынау ғар Сауыр деген, Сауыр деген тау бар. Солде ғар Маққадан бір 7 километрдей ұзағырақ жерде. Абу Бакрдың қызметшісі, Абу Бакрдың баласы бәріне жұмыстарды дайындайды. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям таңда шығып Абу Бакр екеуі жаяу не болады, сол ғарға барады. Үңгірге, Сауыр тауы. Мен барып көргенмін сол жерде. Сол жерге кіріп екі рақатта намаз оқыдым жаңағы. Мына Маккаға неге барсаңыздар, қажылыққа, умраға барсаңыздар, барып көрсеңіздер болады. Ол ғар жөнінде Аллаһу субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде Тауба сурасының 40-шы аятында айтады жаңағы бұл жағдайды. Абу Бакр менен Омар, пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам Абу Бакр екеуі келеді. Абу Бакр бірде алдына, бірде артына, бірде соңына, бірде оң жағына шығып, келіп ғарға кірмей жатып, кіріп, олардың тесіктерінің бәрін таспан бекітіп, кейін кіреді. Енді қараса, олар кіріп келеді, тұрмайды. Али тұрып келеді. А пайғамбар қайда? Мұхаммад қайда? Мұхаммад жоқ, кетіп қалды оны қорып. Енді білесіздер, бірінші күні қатты іздеу болады жаңағы. Сол ғардың алдына да келеді жаңағы. Жаңағы Абу Жахл басқаларының бәрі. Келіп тұрып, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің үйінде жатқандай жатыр. Жанында Абу Бакр. Абу Бакр Сыддық сонда қайғырып жылайды. Әгер олардың біреуі аяғының астына қараса, олар көрер еді жаңағы. Ал пайғамбар алейхиссаламның пайғамбарлардың иманы қандай екенін оны ғана бір ғана Алла біледі. Енді Абу Бакр Сыддық білесіздер, бүкіл үмметтің иманын тараздың бір шетіне қойса, Абу Бакр болса, Абу Бакрге әлбетте басым келеді. Абу Бакр өзі үшін қорққан жоқ, бұл ислам үмметі үшін қорықты. Ислам әрі жайылған жоқ, пайғамбар алейхиссалам Маккадан әлі Мадинаға көшкен жоқ, Құран әлі түсіп біткен жоқ. Аллаһу субхану ва тааля Тауба сурасының 40-шы аятында айтады: "Илля тансуру фақат насарухуллах". Егер сендер пайғамбарға жәрдем етпесеңдер, Аллаһу субхану ва тааляның өзі жәрдем береді. Кәпір болғандар оның екінің бірі.
шығарған кезде пайғамбар алейхиссаламды кәпірлер Меккеден шығарған кезде үңгірдің екінің бірі болған сәтте оған Алла жәрдем еткен. Сол уақытта пайғамбар алейхиссалам жолдасы Абу Бәкір Сыдыққа қайғырма, расында Аллаһтылар бізбен бірген деген. Аллаһу субхану ва тааала сонда пайғамбар алейхиссаламға тоқтау салды. Аллаһ тағала сендер көрмеген әскерлер менен қолдап қуаттады. Аллаһу субхану ва тааланың кәлимасы ла илаха илалла кәлимасы ол жоғары болды. Қиямет күніне дейін жоғары болады. Оған қарсы шыққан күпір сөзі не төмен болды. Сонда Абу Бәкір Сыдыққа пайғамбар алейхиссалам айтты не деді? Қайғырма деді. Аллаһ тағала бізбен бірге деді. Егер адам менен Аллаһ тағала бірге болса, وَإِنْ كَانَ مَعَكَ اللَّهُ сенімен бірге Аллаһ тағала бірге болса, кім саған зиян жеткізеді? Құдай сақтасын, Аллаһ тағала егер саған қарсы болса, кім саған жәрдем береді? Сондықтан әрдайым дұға қылу керек. Аллаһумма кун маана ва ла такун алайна. Рәббім сенімен менімен бірге бол, маған қарсы болма деп. Бұл жерде сынақ. Пайғамбар алейхиссалам қайғырды. Білесіздер, осындай жағдай Бадр соғысында білесіздер, сахабалар 300 болды, мүшриктер 1000 болды. Сонда Абу Бәкір Сыдық бір шатыр түгіп, пайғамбар алейхиссаламға бір сәйгүлік атты қойып айтты: "Егер біз жеңсек, жақсы жеңбесек, атқа мініңізді Мединаға тартыңыз" деген Бадр соғысында. Сол кезде пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям не қылды? Дұға қылды, дұға қылды, жылады, жылады. Ғардың ішінде Абу Бәкір жылап атса, бұл жерде Бадырда пайғамбар алейхиссалам жылайды. Сонда Абу Бәкір Сыдық кеп пайғамбар алейхиссаламға шекпенін не қылып: "Болды, я Расулуллах, сіз дұға қылдыңыз, өзіңізді қинамаңыз" деді. Ғардың ішінде пайғамбар жайбарақат жатқаны пайғамбар алейхиссалам кеп тұрған сынақ еді. Ол сынақтан өтетінін ол толық сенімде болды. Ал енді Бадырда енді Абу Бәкір пайғамбардың қорғалуынан, пайғамбарға зиян жетпеуіне оның көңілі толып тұр енді Бадырда. Жеңсек жеңдік, жеңбесек сіз атқа мінесіз тартасыз. Пайғамбар алейхиссалам бұл жерде жылауы енді үмметі сынаққа кірейін деп тұр жаңағы. Үмметінің сынақтан өтуіне көп Аллаһу субхану ва тааладан сұрап не қылды? Қайғырды. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям менен Абу Бәкір Сыдық ол жерде не қылды? Ғарда 3 күн жатты. Олар келді, көре алмады. Аллаһу субхану ва тааала қолдаса еш нәрсе Аллаһты зиян бере алмайды. Білесіздер, Муса алейхиссаламды толқыған терең теңіз батыра алмады Мусаны. Қауымменен лаулаған ыстық өрт Ибраһим алейхиссалам не ала алмады? Өрте күйдіре алмады. Алмастай өткір қанжар Исмаилдің алқымын кесе алмады. Аллаһ қолдаған кезде. Тігілген көптеген көз пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламнан Абу Бәкірді көре алмады. Қаптаған қалың қол, білесіздер, әлі өтеміз, Мадинаны Мәкка мүшриктері ғадафандар келіп тасталған шығарам деген кезде Аллаһ тағала оны қорғады. Шалғай жер кең кеңістік, ұзақ сапар бола алмады пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Миражға көтерілгенде. Үш күннен кейін жаңағы, үш күннің ішінде жаңағы тамақты келіп қой бағып, қызметші сүтті береді. Абдулла келіп жағдайды береді. Асма бинт Абу Бәкір, Абу Бәкірдің қызы тамақ істейді, апарып береді. Не жағдай болды? Үш күннен кейін білесіздер, сол түйемене не қылып пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Маккадан не қылды? Мадинаға не қылды? Хижрат қылды. Мадинаға барған кезде білесіздер, пайғамбар алейхиссалам ансарлар менен мұхажирлерді достастырды. Ол жерде мешіт соқты. Абу Айюб Ансаридің үйінде не қылғанын, бірінші мешіт Құба мешіті соғылды. Мәдинаның ол кезде сырты болған, әзір Мәдинаның ішінде қалды. Умраға барған адамдар сол жерде үйіңнен дәрет алып Құба мешіті екі рәкат намаз оқысаң, бір умраның Аллаһ тағала не болады? Сауабын береді. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам әрбір сенбі күні сол жерге баратын. Пайғамбар алейхиссалам сөйтіп Мәдинаға келіп бірінші мешіт соқты, ансарлар менен мұхажирлерді аға іні қылды. Ол жерде Мәдинада Ясриб деген сөз, ол ат өзгерді. Тайба Мәдинату Мунаввара нұрланған қала болды жаңағы. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам
кейін Куба мешітін соққаннан кейін Абу Айып Ансардың үйінде тұрып, әзіргі тұрған мешіт соғылды, Харам мешіті, соның жанында Пайғамбар Исламның үйі соғылды. Біздің дініміз әлхамдулилла барлығы орнында, құрмет жамағат. Міне Кабамыз тұр әлхамдулилла. Пайғамбар Мұхаммад Исламның раузасы тұр. Мусаны білесіздер, қандай ұлы пайғамбар болғанмен үмметті қорғай алмағандықтан оны қай жерде қабір анықтай алмайды. Иса алейхиссаламды Аллах тағала көкке көтерсе, пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламға сахабалар сондай жанкештілік қылды. Бір Ухуд соғысында да 70 сахаба шахид болды пайғамбарды қорғаймын деп. Міне пайғамбар алейхиссаламның раузасы да, рауза деген ол жәннат. Пайғамбар алейхиссалам айтады ғой, менің үйім мен мінбәрім арасы жәннат бақшаларының бір бақша дейді жаңағы. Пайғамбар алейхиссалам сол жерде Аус Хазрадж, бұл енді ансарларды мұхажирлермен ағайындастырды. Ол жерде Бани Исраилдің, яхудилерден жаңағы Бани Қайнақа, Бани Назир, Бани Құрайза деген қабила бар еді. Мынау бір ел болайық, әркім өзінің дінінде болсын, бұл Мәдинаны не бірге қорғайық деді. Алхамдулиллахи Роббил Аламин, уассалату уассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи уассалам, әмин. Е жаратқан жалғыз егем, өзіңе деген, өзіңнің көркем есімдеріңе деген, ұлы сипаттарыңа деген Раббым, Құран-ы Кәрімге деген, Байтуллаға деген махаббатымыз зияда қыл. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам деген, оның сахабаларына деген, оның раузасына деген, оның хадистеріне деген махаббатымыз зияда қыл Раббым. Қажылыққа умраға бармаған бауырларым қажылыққа умраға барсын. Барғандарымыз қайта-қайта баруымызды өзің нәсіп ет Раббым. Е Раббым, халқымызды 5 уақыт намазда қайым, оразада сайым болуын өзің нәсіп ет. Алхамдулиллахи Роббил Аламин, уассалату уассаламу аля сайидина Мұхаммад Мустафа саллаллаху алейхи уассалам. Бірақ. Ассаламу алейкум.